Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, өздеріңізге белгілі, міне бүгін қадір түні. Әзірет Сұлтан мешітіне келуші мұсылман қауымның қарасы басым, ендеше келуші жамағаттың ойымен бөлісе отырайық. Ассалаумағалейкум аға, қош келдіңіз. Енді мынау қадір түні несімен ерекше, оны сіз қалай түсінесіз? Қадір түні мұсылман қауымның бір жыл бойы асыға күтетін қасиетті Рамазан айының ішіндегі ең қадірлі, ең қасиетті түнге есептелінеді. Қадір түні негізі Рамазан айының соңғы 10 күннің бірінде болады деген шариғатта. Бірақ ислам ғалымдары осы 27-сіне қараған күні болу керек деп есептейді, ауыз бекіткеннен кейінгі. Бұл түнді шариғатта пайғамбарымыз айтқан 1000 айдан да қадірлі ай, 1000 айдан да сауабы жоғары тұрады деп. Бұл дегеніңіз 80 жылғы намаз оқыған құлшылықпен тең болады деген сөз. Аузымызды ашып, ниет етіп келіп отырмыз, әдейілеп мына Хазірет мешітіне. Біздің осы сұрайтынымыз тек қана жақсылық болсын, аспанымыз ашық болсын. Біз мұқтаждықтарымызды тек қана Аллахтан тілейміз. Мейірімді Алла, соған ғана құлшылық етеміз. Сол үшін де Шығыс Қазақстан облысы осында жұмысқа келгенбіз. Бүгін арнайы Аллахтан тілейік деп мешітке келіп отырмыз. Тыныштық болсын елімізге деп соны Алладан тілейміз бәрін. Құдайға шүкір, Қазақстанымызда бәрі жақсы. Осылай жақсы бола берсін. Қадір түні Аллаға тілеген сөздердің бүкілі орындалады. Қадір түнінде періштелер жерге түседі, бүкіл періштелер. Алланың айтқан дұға сұрағанда бүкілі орындалады, дұғалардың, тілектерін орындалады. Қадір түні өзімнің анама иман берсін деп тілеймін, қарындастарым аман болсын деп тілеймін. Барлық ата-анамды жәннатқа кіруін тілеймін. Барлық туысқан мұсылмандарға барлығын жәннатқа кіріп, сояқта жақсы өмір, Аллахтың ең жақсы құлдары болған тілеймін. Ата-анама көп өмір ұзақ болсын атамның. Өзімнің інім бақытты болсын, жәннаттан орын алсын. Осыда көп адамда жәннаттан орын ала берсін. Мен ата-анамды бақытты болу үшін осы мешітке келдім. 1000 айға тұратын қадір түнге бала шағыммен келіп тұрмын. Аллаға құлшылық жасап, Алла ризалығы үшін ораза ұстап, енді қабыл болсын деп, осы ел жұртты бәрін құттықтаймын. Осындай қадір түніне жетіп отқаны бар. Енді сол армандары, Алладан тілеген тілектері бәрі орындалсын деп тілектеспін. Халықпен біргемін. Рамазаннан Рамазанға дейін, қадір түннен қадір түнге дейін жете берейік. Ризамыз Аллаға, саулық берген жанымызға, шуақ берген әрбір таңымызға.